Цифрландыру және ақпараттық технологиялар қызметкерлері күні қарсаңда Смарт-Сити Қызылорда Хакатон 2023 байқауы жарияланды. Жыл сайын тұрақты ұйымдастырылатын шара үш бағытты қамтиды. Модельдеу, әзірлеу және медиа және білім, цифрлық білім бағыты бойынша жобалар қабылдаймыз. Әзірлеу бағыты бойынша біз осы қаланың тұрғындары, қаладағы кәсіпкерлердің өмірін, жұмысын, тіршілігін оңтайландыратын барлық IT жобаларды күтеміз. Модельдеу бағыты бойынша дәл солай Қызылорда облысы, Қызылорда қаласы, Қызылорда қаласының тұрғындары, мекемелері, кәсіпкерлері өмірінің, жұмысының процесін оңтайландыратын кез-келген модельдеу жобаларын күтеміз. Байқау инновациялық ақпараттық технологиялар мен стартап жобаларды қолдауға арналған. IT жобалар хакатонының жүлде қоры 900 000 теңге. Сонымен қатар мектеп оқушыларына Қорқыт Ататында Қызылорда университетінің 3 білім гранты табысталатын болады. Бұл орайда енді хакатонның бір ерекшелігі бұл жерде жалпы одан бөлек компаниялардан да представительдер келеді, яғни олар ұнаған жобаларды өздері әрі қарай сол компаниямен бірге бірлесіп қаржыландырып, жобасын жүзеге асыруға көмектесетін мүмкіндіктер туады.